Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Сырым Селимказ, яғни короче, біз мына қасымда тұрған мына зат жасаймыз. Мына кірейін. Так, достар, билеп тұр. Жасыл мә. Ту, мынау еп берсе де, мына норм сияқты. Так, достар, мен мынаны бүгін алдым. Мен негізінде 200-ге шейін құрт тастадым, сосын 100-ге, 100 алмазға донат жасадым. Так, короче, мен кеше оқыдым. Аптечка қолдансаң, ХП-ның үстінде тұратын сары зат бар ғой, сол толады дейді. Ана гриб жеген кезде толады да. Гриб жейсің ғой, сол кезде ХП-ның үстінде сары зат тұрады ғой, сол. Сосын ана жан беретін пистолет бар ғой, ХП беретін, соны да қолдансаң, дәл сондай болып кетеді дейді, достар. Сосын мынаның атын не деп қояйын, достар, айтып жіберіңдерші, а то мен дым ойланбай отырмын, мынаған қандай ат қоямын деп. Әлде тұра берсін ба выдра? Сосын, достар, мына бәрі ұнамай жатса, мынандай котенок, мынау, мынау үшеуі де ұнамай жатса, қайсы питомецті сатып алайын? Тек мынаны айтпаңдаршы, өтініш, а то мынаның дым заты жоқ. Мына сосын менің бір аккаунтымда бар болды. Мынаны, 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 мынаны айттыңдар. Әлде сендерге мынау ұнап қалса, осыны ана шарикті, шарикпен жүрші, солай жазып кетіңдер комментарийға. Әлде мынаумен жүрші деп, әлде мынаумен, әлде мынаумен жүр, короче, солай жазып кетіңдер. Ал сіздермен бірге мен болған Сырым. Давайте.